Хей, барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздермен мен Ясин және қасымда Жедел. Сәлем достар, сіздермен мен Жедел. Короче, бүгінгі видеода біз үй салып жарысатын боламыз. Иә, Ясин? Иә, достар, бүгінгі видеода бедрокты көріп тұрғандарыңыздай үй салып жарысатын боламыз. Сіздер құр отпай арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Алтыншы біз видеоны бастаймыз. Так, кеттік. Дай сен осы жерде тұра тұр, мен аяққа өзім аяққа барайын, онда мен аяқты алайын. Жарайды, онда мен блоктарымды алып алайын. Так, міне достар, мен блоктарымды алдым. Осындай, осындай. Жарайды, алтыншы кеттік, бастаймыз. Давай, жедел бастай бер сен. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Давай, 6 блок қылдырайық. Так, осылай саламыз. Так, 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 так. Видео ұнап жатырса, достар, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Мен видеомды, үйімді сала берейін. Так, кеше Еркеназдың несі болып туған күні болды. Иә, құттықтап кеттіңіздер. Видео шығардым кеше. Сол. Так. Так, мына мен істеп осыны көрсететін боламын. Так, достар, осылай шығып жатыр. Кеттік, жасай берейік. Так, осылай, осылай. Так, осылай, осылай, осылай. Так. Так, осылай. Полын істеу керек. Полын істейік. Жедел не соғып жатыр екен, маған қызық болып жатыр. Чё-то. Жедел не салған екен, достар? Қалай ойлайсыздар? Видео ұнап жатса, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер, достар. 100 подписчикке аз қалды. Иә, қазір мен істеп болсын көрсететін боламын. Так, достар, мінекей осындай шығып жатыр бізде. Полын істедім, енді терезесін істейік. Так, осылай жедел не салып жатыр екен, достар? Йо, қызық болып жатыр маған. Быт нәрсе салып қоймасын, йо. Білмеймін, оған креатив берген негізінде. Творческий берген. Білмеймін, салатын шығар нормально енді. Бөлмені дұрыс салмаса енді. Білмеймін, осылай пока что. Так, осылай, осылай. Мына терезелерін салып болсын көрсететін боламын. Міне, достар, осылай шықты бізде. Ұнап жатыр ма? Так. Енді бізге крышасын жабу керек. Крышасын жабайық. Так, крышасын жабайық. Крышасын жауып болған соң көрсететін боламын. Міне, достар, бізде крышасын жауып болдым мен деген. Осылай алыншы мен не істеймін? Так, терезелер біртүрлі тұрған сияқты ма? Қазір күте тұрыңыздар. Так, достар. Достар, мен YouTube House сияқты осылай істейтін болдым. Осылай әдемі көрінеді деп ойлаймын. Аңшы кеттік, істей берейік. Видео ұзақ болуы мүмкін или қысқа, білмеймін. Мен істеп болсын көрсететін боламын. Так, достар, мінекей болдым. Міне, сіздерге көрсетейін осындай. Мінекей, қарап алыңыздар, осындай. Так, шетеліне салып жатыр екен, маған қызық тұр. Ал енді мен крышасын істеймін. Так, крышасын істеу керек. Крышасын или былай істеп қоя салайын ба, достар? Қазір көрейін. Так, достар, мінекей. Ну, жалпы осылай әдемі сияқты, иә, достар. Уақыт қанша, осылай істей саламын. Жарайды, аңша осыны істеп болса көрсететін боламын. Мінекей, достар, істеп болдым. Мінекей, ал енді мен, достар, үйдің ішіне кірісетін боламын. Так, туалетті біз, достар, давайте кірген жақта, мына жақта осында. Жоқ, бұл жақта емес, бұл жақта емес. Үйдің арттарында болады негізі көбінесе туалеттер. Давай бір, достар, осы жаққа қоя салайық. Кішкене үлкендей туалет болсын. Ал сен туалет істеп болсын көрсететін боламын. Так, достар, мінекей туалеттің сырты. Енді маған ішін жасау керек. Ал кеттім, достар. Ішін жасап болсам видео қосатын боламын. Мінекей, достар, осылай шығып жатыр. Туалеттің іші осылай шықты дегенім. Міне, осылай. Ал енді кухня жасайтын боламын. Ал кеттім. Мінекей, достар, кухняны біттім. Енді өз бөлмемді істейтін боламын. Ал енді кеттім. Так, достар, мен біттім үйімді. Мінекей, міне комнатам, міне осындай комнатамды біттім, осындай. Комнатам ұнаған болса, атқа былай басып кетіңіздер. Үйді біттім, енді жителді күту керек. Жител бітті ма? Білмеймін. Жител бітті ма? Как, кішкене қалды. Жарайды, онда жител біткен соң көрсететін боламын. Так, жител болды ма? Иә, иә, Ясин, болды. Саған барайын ба? Иә, иә, маған кеш. Мен далада күтемін сені. Ей. Ойбай, келіп қойдың ба? Міне менің үйім. Давай, давай, ішін көрейік. Мінекей, кел. Кел, иә, көрейік. Так, кел, міне өзің көріп шық. Онда, достар, мен көріп шыққан соң көрсететін боламын бұл жерде. Маған үйді көрдім, базар жоқ. Енді мен үйіме кеттік. Давай, давай, достар, жителдің үйіне кеттік ал. Так. Ей, жител, осы ма сен салғаның? Иә, анша не болды, күшті ғой. Ой, күшті ма енді, достар? Бұл саған ауыл не емес қой? Білмей қалдым ғой. Жарайды, ішін көріп шығамын мен. Сен тұра бер сол жақта. Ой, ішінде дым жоқ қой. Кетші бар. Енді кім ұтып тұрған понял, достар. Жарайды, онда, достар, осымен видео аяқталады. Егер видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңдер. Осымен, достар, видео аяқталады. Сіздермен болған мен Ясин және қасымда Жител. Сау болыңыздар.